Шығыс Қазақстандағы табиғат маржандарының бірі Алакөлге келіп демалушылардың саны соңғы жылдары артып келеді. Былтыр 110 мың халық келсе, биыл 150 мыңнан асады деген болжам бар. Көршілес Ресей мемлекетінен ағылатындар да аз емес. Көл жағасында шағын және орта кәсіпкерлік дамып, қызмет көрсету сапасы да жақсаруда. Алайда туристік әлеуеті бұдан да жоғары аймаққа автокөлікпен келушілерді жол азабы қинап тұр. Мәселеге тереңірек үңіліп көрген осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажына назар салыңыздар. Алакөл ежелден ақ шипасы мол, қадыры жоғары керемет өлке. Кеңес одағы тұсында мұнда ғарышкерлерді оңалту орталық жұмыс істеген. Соңғы жылдары отандастарымыз ғана емес, көршілес Ресейден де осында демалушылар саны артып келеді. Сол себепті бүгінгі күн талаптарына сай демалыс орындары бой көтеруде. Шетелден кем емес, Россиядан, Қазақстаннан түкпір-түкпірінен демалушылар келіп, демалып жатыр, өз бағаларын беріп жатыр. Онда балалар, көбінесе балалармен келеді, аниматорларымыз бар, бәрі риза деп ойлаймын. Бүгінде көл жағасында 80 демалыс орны, 40-қа жуық тамақтану және сауда нүктелері жұмыс істеп тұр. 500-ден астам жергілікті халық нәпақа тауып жүр. Жаз бойы 1500 бала демалатын Үржарайым балалар лагері және бар. Былтырғы жылы аудан көлемінде ауданның бюджетіне 20 миллионнан аса ақша түсті. Енді ол кезде былтырғы жылы 110 мың адам демалатын болса, біз биылғы жылы есептеп отырмыз, 150 мың адам демалады деп отырмыз. Ауданда Алакөл тазалық деген кәсіпорын құрылды. Мына халықтың түгелі бүгінгі күні техника іздемейді, күнделікті тазалықты жағалаудан бастап, жататын жерлерінің түгелін тазалығын сол Алакөл тазалығы тазалап отыр. Мамандар Алакөл маңында туризмнің әлеуеті бұдан бірнеше есе жоғары деп есептейді. Қазір Алматы, Семей, Өскемен қалаларынан Үржарға ұшақ қатынайды. Алайда саяхатшылар негізінен автокөлікпен келеді. Алакөл это место. Алакөлдің шипалы суы, балшығы туралы жақсы білеміз. Бала шағамызбен демалуға арнайылап келдік. Бізге бәрі ұнады. Жергілікті халық жылы жүзбен қарсы алды. Қызмет сапасы жақсарып келеді екен. Алайда Қазақстанның мақтанышына айналған керемет жерге әкелетін тас жолдың азабы көңіл күйді бірден түсіріп жібереді. Кеше автокөлігімді дөңгелегі жарылып жолда қалдық. Келесі жылы келем бе жоқ па ойлануға тура келіп тұр. Демалушылар көлге әр тараптан республикалық маңызы бар таскескен бақты тас жол арқылы келеді. Ұзындығы 180 шақырымнан асатын жолды кезең-кезеңмен күрделі жөндеу жұмыстарына 11 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. 60 пен 100-ші шақырым аралығын мойнын алған мына мердігер жұмысты 2013 жылы аяқтау тиіс еді. Алайда ол әлі күнге тиянақты атқарылмай отыр. Міне осылайша Алакөлге апаратын тас жолды күрделі жөндеу жұмыстары кестеден бірнеше жыл кешіккен өз алдына сапасы мүлдем сын көтермей тұр. Ал құны 4 миллиард 200 миллион теңге болатын тас кескеннен шыға берістегі 20 шақырым жолдың жобалық сметалық құжаттары былтыр дайын болғанымен әлі күнге қаржыландыру мәселесі түпкілікті шешілмеген. Ендеше Алакөлге баратын туристердің әлі қанша жыл жол азабын тартатынын дөп басып айту қиын. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, хабар. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан.